Армысыздар ардақты әлеумет. Қазақтың тиім сөздері тағылым мен тәрбие көзі. Әр тиімде сөздің терең мәні мен мағынасы бар. Оны талдап түсіндіру, ұрпақ санасына сіңіру, ұлт болмысы мен мәдени сабақтастықты сақтаудың бір жолы. Сонымен бүгінгі әңгімеміздің арқауы тиім сөздер. Бағдарламамыздың қонақтары тарих ғылымының докторы, Евразия ұлттық университеті археология және этнология кафедрасының профессоры, белгілі ғалым Жамбыл Артықбаев және Евразия ұлттық университеті түркітану кафедрасының доценті, PhD доктор Талғат Молдабаев. Қош келдіңіздер. Талқыланатын тақырыпқа көшпес бұрын экранға назар аударайық. Әже, не істеп жатырсыз? Балам босағаға келіп тұруға болмайды. Неге? Табалдырықты басып тұра келмей жерге, мен саған айтып қазір түсіндірем. Қазақтың баласысың, босағаға тұруға болмайды. Баяғыда қазақтар айтатын, босағаны керіп тұрсаң, ынтымақ кетіп қалады, бойың өспей қалады дейтін. Табалдырықты баспа дейді. Табалдырыққа бассаң, ырсың кетеді, үйге келіп келе жатқан жақсылықтың бәрін жаман болады дейді. Әже, сіздердің арындарыңыз таусылмайды. Ей балам, бос бесікті тербетпе, бос бесікті тербетуге болмайды. Ашық жатса ішінде шайтан жатады дейді. Бұл бесіктің құдіреті күшті. Бала туғанда жеті зат қойып, балалар тез жатсын, жақсы оқысын, жақсы өссін дейді. Қамшы қояды, қорықпай жатсын деп пышақ қояды. Ешнәрсе жоламасына үкі тағып қояды бесікке. Ол қазақтың ырымы, олардың бәрін біліп жүруің керек сенің. Әже, қайда барасыз? Әже. Ей балам, үлкеннің алдын кешуге болмайды. Адам дайындалуға болмайды, жаман болады. Түсіндім, әже. Енді экраннан сюжеттен көріп отырсыздар. Қазақтың тиім сөздерінің бұл бірері ғана. Ал осындай тиім сөздер көп екені белгілі. Енді осы тиім сөздердің мән мағынасы, шығу төркіні, оның ұлттың тәрбиесіне қатысы жөнінде өздеріңіз, пікірлеріңізді айтсаңыздар. Жалпы біздің табиғаттың бір бөлшегіміз ғой. Адамзат баласы табиғаттың бір бөлшегі. Кейде біз есерленіп, біз табиғаттан өзімізді ерекше бір жаратылыс есебінде санаймыз. Ашын мәнде біздің бұл бүкіл денеміз, ағзамыз сол табиғаттың, тәніміз табиғаттың бір бөлшегі. Табу сөздердің көпшілігі сол табиғи ортадан келіп шыққан, орта мен санасудан келіп шыққан. Өйткені жаңағы айтып отырған дәстүрлердің біразы, тиімдердің біразы тек қана қазақ халқында емес, өзге этностарда да бар. Бізге табиғи ортасы жақын этностарда. Өйткені босаға деген ұғым, мәселен, немересі мен әжесінің арасында босаға туралы айтып отыр, босағаны керме дейді. Мына босаға деген бүкіл мысалы түркі-моңғол халықтарында бар. Тіпті өзінің атақты билерін, елбасшыларын босаға деп атайды. Мәселен, өзіміздің мысалы Бағаналы Найманда ертеде анау Шағыр, Ерден сияқтыны азаматтарын төрт босаға, Бағаналының төрт босағасы деп атаған. Білдіңіздер ме? Ал енді мына табалдырық бұл біздің аруақ туралы түсініктерімізден бастау алады. Аруақ сол жерге келіп отырады екен, табалдырыққа келіп отырады екен, оны басуға болмайды деген. Бұл тек қана біздің қазақтың дүниесі емес, бұл Алтын Орда замандарында Алтын Орданы билеген ұлы хандардың өзі ана табалдырыққа ешкімді басқызбайды, ана орданың табалдырығына ешкім баса алмайды. Мәселен ана Гильом, Рубрук, Марко Поло сияқты ана батыстан келген елшілер бірден ескерту алады. Табалдырыққа аяғын тиіп көрмесін. Тисе өлтіріп тастайды. Білдіңіздер ме? Моңғолдың Бату ордасына келген, Берке ордасына келген елшілер соны айтады. Өйткені ол жерде аруақ отырады дейді. Білдіңіздер ме? Бүгінгі күні біз енді оны ұмыттық, әртүрлі ырыс береке дейміз. Бірақ біздің ырыс берекеменен арадағы байланыс аруақ арқылы жүреді де. Аруақты сыйласаң, ырыс берекең болады. Аруақты сыйламасаң, ырыс берекең болмайды деп. Сонда енді иррационалды түсініктер бір жағынан қарағанда. Шығу тегі осылай. Табалдырықтан үлкен тау жоқ дейді ғой. Ә, табалдырықтан үлкен тау жоқ дейді. Ол жерде аруақ бар, ата бабаның аруағы, рухы отыр. Біз енді ерте кездегі біздің діни түсініктеріміз, дүниетаным түсініктеріміз өте күрделі ғой. Біз шын айтқанда қазіргі күні тіпті бір
қарапайымдылап, сол утилитарлық жердік. Шын мәнінде космос ғарыш құрылымы да өз ерекше тіпті мысалы белбеу, кісе белбеу. Кісе белбеуді Шоқан жазады. Қазақтың ырымдары бойынша кісе белбеуді мысалы жер бетіндегі адамдар беліне бұлынып жүреді. Көкті жоғарғы сферадағы адамдар мойнына салып жүреді. Төменгі сферада, жер астындағы, төменгі қаттағы, олар аяғына байлап жүреді жаңа жерде белбеуді деп. Егер де мойынға салғызбайды ғой белбеуді қазақта. Мойынға салғызса, бірдеменің құрбандығы болуға дайындық, дедіңіз бе? Ана дүниеге өтуге дайындық есебінде сезіледі. Сондықтан мысалы бала бір қымбат адам ауырып жатса, үлкен қариялардың біреуі мойнына бұршақ салып дейді, белбеу салып, кісе белбеу салып. Өзінің сөзінің дәлелі есебінде, өзінің соның құрбандығына дайындайды, білдіңіз бе? Жаңағы айналып, қазақтың айналайын деген сөз бар ғой жаңағы жерде. Ол сенің бүкіл ауруыңды, бүкіл жаңағы қиындығыңды мен алам деген. Және Жамбыл ағамыз айтып өтті ғой, мынау дала халқы табиғатпен тығыз қарым-қатынаста болғаннан кейін біздің ата бабаларымыз өзі мына ақсақалдар институты деген үлкен бір институт болды. Сол мына бала тәрбиесінде жалпы бала емес, бүкіл қоғам тәрбиесін осы көптеген жылдарғы тәжірибелер арқылы келтіріп отыр. Сол тәжірибелерді ғана тілге ақтарады да. Сол кезде мысалы жаңағы біз тәрбие жасаған кезде анау үш сөзбен көп нәрсені бастаймыз ғой. Мысалы обал болады, ұят болады, жаман болады. Жаңағы тыйым сөздердің бәрін қарасаңыз соған жіктеуге болады. Мысалы көкшекті жұлма обал болады. Көкті жұлма дейді. Иә, көкті жұлма дейді, обал болады дейді. Ал мысалы жаңағы тамақты төксеңіз ода обал. Ал мысалы босағаны керме жаман болады дейді. Өйткені жаңағы жамандықты шақыру деген сияқты. Ал жаңағы ұят болады, үлкеннің алдынан өтпе, ұят болады. Көрдіңіз ба? Сонда оның бәрі біздің қаншама жылдарғы жинаған тәжірибелер негізінде жаңағы осы ақсақалдар институтының енгізген сөздер. Көбісінің мәнін білмеуі мүмкін, бірақ сол тілмен, сол немен жаңағы бүкіл халық өз тәрбиесін, өз танымын дұрыстаған деп айтуымыз қатолтын деп бар. Көне түркілік танымында қарап отырсаңыз, жылқының жалқұйрығын кестірмейді албата. Оның өзіндік танымы бар, мысалы жалқұйрығын кескен жылқының өзін ұрылардың өзі, мысалы мына жаңа заңды бұзып белшесінен басып жүрген ұрылардың өзі барымташыларды алмаған. Иә, себебі ол яғни жылдығына арнап оның күзеп жалқұйрығын кесіп жібереді, тұлдап жібереді, тұлдайды дейді, тұлдап жібереді дейді. Сол кезде бұны ұрының өзі алмаған, көрдіңіз ба? Сонда біз анау кезіндегі ақсөйлеу мақамына айтатын әлгі сөзге тоқтайтын дәстүрге бағынатын халықпыз ғой. Ұрысының өзі осыған бағынады, көрдіңіз ба? Бұл қанмен, жаңағы тәнмен, мынау болмыспен берілетін дүние. Жалпы бір ауылдың бір адамы әлдебір есеппен я болмаса жаңағыдай бір жамандық шақырып біреудің атын тұлдап жіберетін болса оны бір жыл бойы босағаға байлап қояды. Жазалайды. Байлап қояды. Өйткені ол жамандық шақырып отыр, өлім шақырып отыр деп. Егер де бір жылдың ішінде аттың иесі аман болатын болса, босатып жібереді. Білдіңіз бе? А бір жылға дейін босағасында байлаулы жатады. Қандай? Онымен ойнауға болмайды деген сөз. Бұл жерде жаңа сіздер жақсы айтып жатырсыздар. Қазір осы тыйым сөздерге қатысты жаңа кішкентай баланың аузына сөз салып айтылып жатыр ғой. Осы тыйым сөздер туралы айтыла бастаса, ой осы қазақтың ырымы мен жырымы бітпейді екен. Осы тыйым сөздерді қазір заман басқа ғой деп осыны мойындағысы келмейтін немесе осының не керегі бар дейтін әңгімелер де естіліп жатады, айтылып қалады. Оны балаларды, жастарды айтпағанда кейбір ересек адамдарды айтып қалады. Осының себеп салдары неде осы? Жалпы тыйым қағу деген болу керек. Өйткені қоғамның өзінің бір өмір сүру ережелері бар. Адам болып, қоғам болып, қауым болып өмір сүру ережелері бар. Бетімен кетуге болмайды. Қазақ әлгі бетімен кетті деген сөзі ол жаңағы ережелерден тыс шығып кеткен сөз. Тыс кетіп қалды деген сөз ғой. Сосын қағусыз өскен бала қайырымсыз болады деген тағы да бір сөзі бар. Қазаннан қақпақ кетсе иттен ұят кетеді деп тағы айтады қазақ. Ал енді жаңағы тыйымдарыңыз сол белгілі бір ережеге адами өмір сүру ережелері ғой. Білдіңіз бе? Сол ережелерден шықпауы керек қалай. Біз айтамыз ғой, кейде бостандық, еркіндік мынау деп. Бостандық, еркіндік деген заңды, ережелерді ең сыйлайтын қоғам ғана соған лайық болады. Бостандыққа, еркіндікке лайық қоғамдар солар.
жаңағы тыйым ережелері біздің де сол заң ережелеріміз сияқты ғой бұрынғы. Білдіңіз бе? Мысалы, үлкен мен жастың арасындағы қарым-қатынас, бетімен бетіп жас баланың үлкен адамға өзінің құрдасындай ойнауына рұқсат берілмейді қазақта. Білдіңіз бе? Өйткені әр бір ұрпақтың өзінің қазір осы тыйым сөздердің арасында түнде суға барма, түнде тырнақ алма деген сияқты көптеген тыйымсыз сыпыртқыны тікесінен қойма деп кете береді. Осындай тыйымсыздар. Осыларды кейбір азаматтар басқаша қазір енді баяғыдай заман емес, барлық жерде шам жанып тұр. Үшінде неге суға баруға болмайды деп те түсіндіретіндер бар. Басқа да соны жоққа шығарып, осылар жөнінде де таратып айта кетсеңіздер. Табиғатпен жарастықты өмір сүрген халықпыз ғой біз. Табиғаттың бір бөлшегіміз. Шоқан да осының өзінің еңбектерінде, мақалаларында, этнографиялық мақалаларында керемет жазады. Сондықтан да мына су сол табиғаттағы бір негізгі субстанцияның біреуі. Бүкіл әлем философтары ана Фалес заманынан бастап айтып келген. Адамның жаратылысы, адамның адам болуы суға байланысты деп. Су, жел, табиғаттың үлкен құбылыстары. Суды ерте уақытта аса қадірлеген. Бөкейхановтың өзі Ертіс бойында ғана жер мәселесі, су мәселесін айта келіп, 20-ші ғасырдың басында айтады, қазақтар Ертіс бойында суды, Ертіс үлкен дарияның бойында отырып, суды микроскопиялық бөлшектермен пайдаланады дейді. Білдіңіз бе? Шашып пайдалану деген жоқ. Микроскопиялық бөлшектерменен пайдаланады дейді. Білдіңіз бе? Су иесі деген ұғым бар қазақта. Судың құдіреті деген ұғым бар. Көктемде су тасыған уақытында судың иесі келіп, өзіне бір құрбандық алып кетеді деген бір сенімдер болады. Қорқыныштан болады. Ол үлкен ұлы дариялардың жайық бойында, Ертіс бойында сондай ұғымдар бар. Білдіңіз бе? Ал енді әйел адамды түнге қарай суға жібермейді қазақ. Өйткені судың иесі бір жамандық жасауы мүмкін. Ол түнде барып, оның әйел адамның ана жерге барғанының өзі суды басынғандық болып саналады. Білдің бе? Су иесін басынғандық. Суды сыйламау деп. Судың перісі деген ұғым болады. Су перісі. Су перісі деген ұғым болады. Біздің бала кезімізде әжелеріміз айтып отыратын. Осы пәленші уақытта жас кезімде білмей қап суға барқап, бұлаққа барқап, су перісі мені қолымнан ұстап алды ғой, мені тартты ғой, мен ойбайлап қаштым ғой, жаңа жыладым ғой, өйттім ғой, бүйттім ғой деп кәдімгідей қызық әңгімелер болушы еді. Ертегіге бергісіз әңгімелер болушы еді. Жақсы. Енді расымен де бұл жаңағы жылдар бойы жиналған тәжірибе негізінде деп отырмын ғой. Мысалы, түнде барудың өзі мысалы суға ол адамның өміріне қауіпсіздік үшін де қиын. Иә. Байқамай аяғын тайып кетті. Оның сыртында айтылып отырған тазалық та бар. Көрдіңіз бе? Мысалы, мынау Шыңғысханның жалпы Шыңғысхан емес, мынау жалпы дала көшпелілерінің әскери жүйесінде мына өзенге кіріп жуынуға болмайды. Өйткені бұл олардың қолданатын, тұтынатын, ішетін суы. Сонда бұның артында қарап отсаңыз, жаңағыдай ырым тыйым арқылы тиіп тұрған менен киелілігін жаңағыны атап, ана адамның көңіліне қорқыныш сап, ананы қорғаудың жүйесін ойлап, табиғатты қорғаудың жүйесін ойлап тапқан менен арғы жағында көрдіңіз бе жаңағындай дүниелер нақты түрде практикалық тұрғыда. Енді қазіргі таңда біз өзімізден мына жеріп кеттік қой, көп дүниеден елдің қансығына телмірген заман болып тұр. Мысалы жұрттың заңдары, негізгі заңдарының көбісі осы салт дәстүрмен басталған. Мысалы, батыс елдерін қараңыз. Сонда қарасаңыз 7-ші күні олар отырып, кәдімгідей өздерінің дастархан басында жиналып, өткізетін өздерінің бір рәсімдері бар. Дәстүрі бүкілі қалыптасқан. Дәл сол сияқты біз өзіміздің дәстүріміз негізінде көп дүниелерімізді жасауға болады. Бірақ біз өкініштісі сол көп дүниемізден айырылып, жаңағы жақсысы да бар, жаманы да бар көптеген дүниелерді басқаларға телміріп, оларға еліп кетіп, өз болмысымыздан безіп бара жатырмыз. Ал болмыс ол адамның табиғаты, жаңағы Жамбыл ағам айтқандай, мынау адамның өмір сүру ортасымен тікелей байланысты дүние ғой. Мысалы, жаңағы мынау жалаңбас жүргізудің өзі, қарасаңыз табиғатпенен адамның денсаулығы сол жердегі болмысқа бүкіл не жаңағы байланысы бар. Үндесіп байланысып жатыр. Ертесеңіз көп дүниеге арқау болатын дүниені. Жақсы жаке. Талғаттың айтқанына қоса кетерім. Мына біз әдет құрып, дәстүр салттан бір жұрдай болып айырылып бара жатқан халықтардың біріміз. Бір жағынан енді бұл ылғи бір 20-шы ғасырдың 21 бір перманент өзгерістер бар. Бітпей қойды. Бір
Birisi ana revolüsyondan bir ana revolüsyona özgörsün, özgörsün. Modernizasyon, neşe türüp əlilər basımızğa tüsü dəxi finalın kırap kaldıq. Jalpı dəstürdü saxtaydın, janağı ırım, tiyimini saxtaydın barlığın otbası. Memleket emes onun minayı alsatın. Tildi saxtaydın da otbası. Otbası. Biz otbası institutu dağdarısta, ülken dağdarısta. Bizdin janağı tiyim, dəstür salıptı, tipti tarih, otbasılık tarihtin özünü yürütkür şişelerimiz, əkelerimiz düzdün adam buldu. Sizlerin de akelleriniz düzgün adam boğun şar. Bu, yalpı, yer adam sırtta jürü görek. Bizim şişe etatın, nauaday, kıyıp jatı görek şan, sırttan. Ayel adam sonu yedi oturup, iske jaratı görek, deyip jöne. Dastır salıptı bizim analarımız sahtaydı. Özgü halklarda karasan, özbekler boyunca indi bir neşe kitaptar jazdım, karab oturman. Dastır salıptarım köbürek sahtaydı. Nege desiniz be? Anaları, bu ve deyit, ana ajeleri. Көбірек сақтайды. Солардың арқасында олар ел болып отыр, этнос болып отыр, қауым болып отыр, дәстүрін сақтап отыр. Тіпті үйлену тойларының өздері баяғы дәстүрлерін сақтайды. Неше түрлі жаңағы жігіттің көрінуі, жаңағы қалыңдықтың көрінуі деген. Біздің тойымыз да қазақтың тойынан, баяғы дәстүрлі қазақтың тойынан қалған ештеңе қалмады ғой. Түк қалмай қойды қазір. Сондықтан да мына осы тыйым сөздерге байланысты, табу сөздерге байланысты әңгіме болған уақытында отбасы мәселесінде көтеруімізге тура келеді. Жәке, онсыз болмайды. Өйткені біз жай айтып қана қойсақ мына жерде, бұл кезекті бір әңгіменің біреуі болып шығады. Ал негізінде бұл біздің өмір сүруімізге қажетті ережелер ғой. Өмір сүруімізге. Қолыңды артыңа ұстама дейді. Бұл тұтқынға түскен, айдауға кетіп бара жатқан адамды елестетеді. Соған тән нәрсе деген сияқты осылай жалғасып кете береді. Осындай туралы бір екі пікірлеріңізді айтсаңыздар. Қосатын мына жерді қазығыз оқшайды. Иә, жерді қазба. Жерді шұқылатып қазба. Жер шұқыма, жер шұқыма дейді. Иә, жер шұқыма, жер қазба дейді. Жерді қазба дейді. Біздің бала кезімізде бір неше түрлі бір ойындар болды. Кейін лақтыра, дақыр тыңдар, лақтыратын бір ойындар. Сол кішкентайға бірдеме қазасың ғой ана жерде. Соған да шешеміз ғой енді көбінесе шешеміз. Қазығыз оқшайды, ренжушеді. Мына әкеміз үйге асығып кірсек, жүгіріп кірсек, өте қатты ұрсатын. Оталып келдің бе деп. Үйге қарай жүгіріп жүгірме дейді ғой. Өйткені бұл босағадағы ұялаған бақтыға ұшырасың. Иә. Иә. Жау келді ма деген сияқты жамандықтың бір белгісі ретінде қарап, мысалы, қазір қарап отырсаңыз, мына батыстағы дамыған елдер өте асықпайды. Олар ауру, мысалы, біз бүгін пышаққа түсу үшін баратын болсақ, ауру жаңағы пышаққа түсу үшін баратын болсақ, мысалы, операция жасап. Батыс халқы бір ай бұрын жазылып барады. Неге? Өйткені жаңағы бүкіл нәрсесі жүйеге отырғаннан кейін адамда асығыстық болмайды. Өйткені оның жүйесі, арнасы бұзылған жоқ. Жолға қойылған. Иә, жолға қойылған ғой. Осындай дүниелер, сондықтан біз мынау отбасы жаңағы институтын қайтадан қолға алып, осыны тереңірек зерттеп, жаңағы халыққа жеткізудің жолдарын қарастыруымыз. Дәстүр салтымыздың мәнін аша түссек. Тарихи жағынан, жаңағы талғаттың айтқандардың бәрі тарихи жағынан дәйектемір соғылады. Жаңа үйге қарай жүгіріп келу, яғни үйге қарай шауып келу. Жаман хабар жеткізу ғой. Иә, бұл деген жаман хабар. Бұл жаугершілік заманда кәдімгі жау шапты деген сондай бір ұран сияқты болады. Белгі ерте уақытта ауылға жанталасып шауып келе жатқан адамды садақпен тартып өлтіріп кетсейді. Иә. Білдіңіз бе? Садақпен тартып өлтіріп. Я болмаса бір індет шыққан жерден, ауру шыққан жерден келе жатқан адамды да ауылға жолатпай садақпен өлтіріп тастайды. Білдіңіз бе? Өйткені ауылдың тағдыры жаңа жерде адамдардың тағдыры, бала шағаның тағдыры бәрін де ойлатады. Бұл жерде рационалды есептер жатыр да. Әрине, бұл қазақтың тыйым сөздері туралы әлі де көп айтуға болады. Бұл тағы да біздің алдағы әңгімелерімізге өздеріңіз сияқты ғалымдардың қазақтың болмысын, табиғатын зерттеп жүрген шығармашылық иелерінің қаламына арқау бола беретін мәселе деп ойлаймыз. Ең бастысы біз осының мән маңызын екендігін, сақтау керек екендігін бүгінгі ұрпаққа аздап болса да ұғындыруға, санасына сіңуіне ықпал етсек, соның өзі мақсатымыздың орындалғаны ғой деп ойлаймыз. Енді бағдарламамыздың екінші бөліміне қарай ойысайық. Халық танымында ақиқат дүниенің үзігі деген бейнесі, образы қалыптасқан жылан атаулар мен жыланға қатысты сөздер тілімізде аз емес. Ондай атаулардың көбінің мағынасы бүгін көмескі тартқан. Бағдарламамыздың екінші бөлімінде осындай жылан және жыланға қатысты атаулар жайында сөз етпекпіз. Экранға назар аударайық. Жылан деген сөзді естісек, көңілімізге қорқыныш ұялайтыны сөзсіз.
Қазақ халқында тілі айыр жылан туралы ала-құла көзқарастар бар. Тамыры тереңнен басталатын түркі жұртының ертегілері мен аңыздарында жылан киелі, жарылқаушы рух бейнесінде көрініс табады. Жылан бейнесі ертегідегі аңыздарда, жырларда мифологиялық образ ретінде кездеседі. Әсіресе қазақтың фольклорлық дәстүрінде жыланды жағымды образға жатқызған су жылан. Аты айтып тұрғандай, суда жүзу қабілеті жақсы дамыған жыландар түріне жатады. Денесі бір шама ірі, әрі басқа жыландарға қарағанда ұзын, шапшан келеді. Қазақта су жыландай сумаңдаған деген сөз осыдан қалса керек. Сарыбас жылан – су жыланның бір түрі. Негізінен Еуропаның суларында тараған. Осы жылан. Сондықтан адамдарды шаққаны қауіпті емес. Бірақ балықтардың жас шабағын жеп, зиян келтіреді. Сұр жылан. Көбінесе тоғайлы жерлерде мекен етеді. Батпақты жерлерден кездеспейді. Оқ жылан. Қазақстанның оңтүстігінде көбіне құм топырақты даланы аймақтарды мекендейді. Өте шапшаң, оқтай атылып қозғалады. Жыланның аты осы ерекшелігіне сай қойылған. Қарашы бар жылан. Шапшаң жылжиды, ағашқа жақсы өрмелейді және жыралардан секіріп өте алады. Ересек жыландар адамды шақпайды. Себебі олар усыз. Сюжеттен өздеріңіз көрдіңіздер, жыланға қатысты біздің таным түсінігіміздің тамыры тереңде, көне мифтерімізден бастап, аңыз жырларымызда да жыландар туралы аз айтылмайды. Осы жөнінде өздеріңіз ұмытыла бастаған, ел жадынан ескіре бастаған атаулар мен жыланға қатысты таным түсініктер жайында әңгімені бастай отырсаңыздар, жәке. Жылан туралы қарап отырмын, әңгіме көп екен өзі. Ие. Әңгіме көп екен. Мен енді жыланды деген таудың етегінде тұрдым. Онда сіз жылан жайында көп естіген болдыңыз ғой бала жастан. Иә, жыланды деген. Қазақ жерінде жыланды атайтын таулар көп. Ие. Қаныш Сәтбаев өзінің ана геологиялық жазбаларында айтады. Мына жыланды деген атауды кездестірсеңіз, ол жерде түсті металл қоры бар деп есептеңіз дейді. Өйткені ана жылу бөлініп тұрады түсті металдан. Ол жерге жыланның әлгі орда тігетін себебі сол орда. Ордалы жыландар мекендейді бұл жыландарды. Біздің жыланды да алтыны көп жерде жылан да көп болады дейді. Иә, өйткені ана жылумен өмір сүреді ғой тіршілік. Сөйтіп біздің жыландыда ордалы жылан, сарбас жылан 1930 жылдарға дейін өмір сүріпті кәдімгі ордалы жылан. Шеше айтып отырады, ордалы жылан болушы еді осы жерде деп. Бала кезімізде көруші едік, байда былай көшіп жүруші еді дейді. Енді қалай көшетінін білмеймін, шамасы бір бірін іркес тіркес жаңағы мыңдаған жылан бір жерден екінші жылға көшеді ау деймін жаңағы өзеннен, жаңағы таудың басынан нұраның жағасы ғой енді. Қазақта, қазақ мифтерінде жылан ерекше орын алады. Енді бала кезімізде ең бірінші бір әсерленіп оқыған ертегі енді ертөстік шығар. Мен өзіме солай, сіздерге қалай екенін білмеймін. Ертөстікте ана жылан бабы ханның елі деген ел бар. Иә, жылан бабы. Жылан бабы хан. Баб деген сөз қазақтағы ескі бір қасиетті ұғым. Тек қана қазақ емес, бүкіл түркі халықтарына да, өзге де халықтарға да тән ғой деп ойлаймын. Түркі халықтарына енді тән. Өйткені баб деген сөз мына Саха Якутта да бар. Қасиетті дүниелерін баб деп атайды оларда. Біздің арыстан баб. Арыстан баб. Иә, Түркістанда түмен баб деген сияқты оларда да сондай ұғым бар. Мынау ағаштан жасап қоятын құдайларға арналған мүсіндерін де баб дейді олар. Білдіңіздер ме? Әлгі сайрамда бар сансыз баб деген сөз. Ол жерде әлгі әлі күнге дейін енді сайрам пайғамбарлар мекені ғой, шын айтқанда дәстүр мифтік аңыздарда пайғамбарларға арналған үлкен жаңағы жерде баптар тұрған. Біздің сол баптардың ішіндегі мәселен сақталғаны қазіргі күні арыстан бап сақталған, жанында лашын бап бар, қарға бап бар. Бұл жаңа айтып отырған тиім бұлардың пайда болатын заманы, тотемдік заман, тотемдердің заманы. Ал енді күнделікті бұл тақырыппен ойланған адам этнография қызыққан күнделікті кездесіп отырады. Мәселен, мен қазір көбінесе Бурабайдамын ғой. Бурабайдан әрі қарай ана Абылай хан ордасына қарай ханның қызылағашына дейін баратын болсаңыз, жолда бір қыраттан өтесіз. Абақай деген қырат. Абақай деген қырат. Абақай деген қалмақтың ханының қызы екен деп айтады жаңа жерде. Осыны Абақай деген сөзді іздеп, ақыр түбінде біздің мына шығыс Түркістан жағындағы мына Қызай деген ел солар Абақайды тергеу аты дейді екен. Жыланның тергеу аты. Аба үлкен жаңа жерде аба үлкен қай деген ескі ариан тілінде қай жылан білдіңіз ба абақай деген үлкен жылан ата жылан деген ұғымды білдіреді абақай деген тауымыз жаңағы қырат жаңағы үлкен
жылан, ата жылан қыраты деген сөз. Күнделікті кездесіп жатыр осындай дүниелер. Жалпы жылан тақырыбын біз ерекше зерттеуіміз керек қой деп. Иә, өте дұрыс айтасыз, осын зерттеу өте маңызды. Енді жылан сөзінің этимологиясына үңілсек, негізі қытай тілінен келген сөз. Long, lu деген сөзден енді деп жатыр ғой. Бірақ мен кішкене әріден қозғағым келеді. Иә. Жалпы мынау қытайларда қарап отсаңыз, жылан күштің, құдіреттің, биліктің символы екен. Ал Қытай тарихын қарасаңыз, оларды билеген әулеттің барлығы дерлік осы көшпелілер. Барлығы дерлік көшпелілер. Енді соңғысы мысалы Юан Далайқына құбылайдың құрған ие. Оның алдындағы Жуан-Жуандар дейді, Тободар дейді, олардың бәрін алып қалатын болса, олардың бәрі көшпелі. Өздерінің тарихында жазып отыр бұлар. Жаңа билік құрғандардың бәрі. Ендеше қарайтын болсақ, у етістігіне, түбір етістікке, түбір сөздерге оралатын болсақ, у білетін уымыз. У сөзінен көптеген сөздер тарады ғой енді. Улы. Иә. Улы сөзі де содан шығуы мүмкін ғой. Иә. Егер алатын болсақ, сонда мен ойлаймын, мүмкін бұны біз көшпелілер апарды ма Қытайға? Бұл танымда. Ал енді біз мынау жыланнан айырылып қалдық. Қытай емденді бұл танымда. Өзіне аспекттер бүкілін көрсетіп, бүкіл дүниесін сонымен байланыстырды. Карнавалдарын да. Иә, бүкілін енді көрсетті ғой. Жыл санауға дейін кіріп кетті ғой. Жыл. Иә. Жылдың атауы. Айдақар, жылан, жыл. Үңгір. Мына жерде тұр мына біз Астанадан осы бір. Иә. Қорғалжың ары. Ал бұл жылан кезінде билеуші тайпаның да таңбасы бізде жылан еді. Мына көгөгөз таңбасы бар. Өзіңіз білетін, сонан кейін мынау айдақар таңбасы бар. Жылан енді бұл сонан кейін тәутеке таңбасы. Бұлардың бәрін алып қарайтын болсақ, біздің болмысымыздан бұл жаңағы алыс дүние емес. Ал өзіңіз білетін анау күлтегін ескерткішінің жоғары жағын қарасаңыз, айқасып жатқан екі үлкен айдақар, Әбдіжылан дейміз ба енді, жаңағы әрлеп тұр. Ал бұлардың дүниенің барлығы көне біздің танымымызда да осы. Әрі мынау жыл санауымызда да, жаңа 12 жануардан құралған жыл санауымызда да енуінің өзі біздің танымымыздағы орнын көрсетеді. Иә, жыл санауымызда тұр ғой. Иә, оның бір естігенімізде мына қай аңға жануарға қатысты бізде тергеу ат қолданылса, сол жерде тереңірек ойлану керек. Бұл тергеу ат текке жүрмейді. Тергеу аттың ар жағында ана аңды, жаңағы жыланды басқа біреулер қасиеттеу, құдіреттеу тұр. Білдіңіз бе? Мәселен, қасқырды енді қанша жерден көшпелі малшының қас жауы ғой енді қасқырдың жағынан. Құрметтеу де басым. Білдіңіз бе? Құрметтеу басым. Көк бөріні қалай құрметтесек, осы жыланды да бізде атын атамай мына тотем санаған тіршілік иелерін сондай атын атамау бар ғой. Қасқыр жігіт екен дейді қазақ. Сүйсінген уақытында солай емес пе? А қасқырдың өзінен қорқыңқырап ит құс дейді. Тікелей айтуға қорқады. Жыланға да сондай бір атамайды. А кешке қарай түнде атамайды. Иә, шұбар дейді. Иә. Ұзын құрт дейді. Неше түрлі айтады? Неше түрлі айтады? Тағы осы біздің жақта көбінесе түйме деп айтады. Түйме деп айтады. Түйме бас. Түйме бас дейді. Жаңа ғана қызайлар ана іленің басында отырған олар абақай деп айтады. Абақай. Жыланы. Көрдіңіз бе? Қарап отырсаңыз, жалпы қазақ елі бүкіл жыланды ерекше құрметтейді. Жалпы жыланға қатысты мына өрнектер бар. Мысалы, жылан бауыр деп жатады. Немесе мал сойып жатқанда жылт еткен майлы жер шықса жылан, жылан қарақ деп жатады. Осы сияқты атаулар да толып жатыр. Осының бәрі жыланмен байланысты. Атауларды мағынасын аша бастасақ көп нәрсеге көз жеткіземіз ғой. Ішінде жыланы бар екен деп қояды. Сибиряның сөздігінде анау жылан сөзінің этимологиясына қызық тоқталғанда ел дейді де ан ол жалғау осы көбінесе аңға қатысты тудыратын дейді. Мысалы құлан. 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 Құла аң былай қарасаң. Құла аң, иә. Мысалы қыран, қыр аңы. Қырдың аңы деген сияқты. Иә, деген сияқты. Жылан. Ол жыл көне кездерде бізде мынау жаңағы бауырмен жылжитын. Жылжиды ғой, жылжиды. Иә, сондай жануар. Сондай жыл аңы. Жылжитын аңы. Жылжитын аңы. Жылға, жылға дейді. Жылға дейді. Көрдіңіз ба? Сонда бұл сөздің өзінде де мысалы оның көп дүниені біз мынау атауына қараған кезде көп нәрсені түсінуге болады да. Ұлт тарихы мен мәдениетінің куәсі, көне сөздеріміздің мағынасын жаңғырту, ұрпақтар сабақтастығына,
ұлттық сананың нығаюына қызмет ететінін ұмытпайық. Енді бағдарламамыздың келесі бөліміне ойысайық. Бағдарламамыздың үшінші бөлімінде кейбір жаңа атаулардың қолданысы мен мағына дәлдігі жөнінде сөз етеміз. Ондай жаңа атаулар осы өрнекті қобдишамыздың ішінде мен соларды шетінен алып сіздерге көрсетейін. Бірінші атау осы сөзді біз жиі қолданамыз, сквозняк деген орыс тіліндегі. Осы жел соқса, ана жел көзді ашсақ, ой мынау сквозняк соғып кетті ғой деп жатады. Осыны сіздер не дейсіздер және қалай атаған дұрыс? Бірнеше нұсқасы қолданып жүрсіз, солардың қайсысы ұтымды деп ойлайсыздар? Сквозняк деген жоқ. Бұл енді орыстың сөзі. Иә, орыс. Қазақта жел дейді бұны. Жел дейді. Бөліп жармай кәдімгі жел деген сөзді қолданады. Басқа да желдің әртүрлі сипаттамалары бар ғой. Бірақ жаңа сквозняктың орнына жел сөзін қолданады. Тіпті қазақ айтады, аурудың 90% желден дейді. Яғни бір желдің өтінде отырып қалдыңыз, жаңа сквозняк деп отырсыз ғой. Сонымен бірге ауру кіреді деп есептеген біздің атауларымыз. Аурудың 90% желден бастайды. Сондықтан да бұны кәдімгі жел, жел тиді дейді қазақ, жел тиді. Өкпек жел дегенде бір баламалар қолданып жүр екен. Жел өтті дегенде нұсқасы бар. Осы жөнінде не айтқан болардыңыздар? Енді мен ойлаймын, енді жел түрі көп, бірақ енді біз оны айыруымыз керек қой. Қандай жағдай, күйім ба, не ма дегеннен кейін мен өзім ойлаппын, өкпе жел бұл жақсы сияқты. Енді оны не дер екен енді мамандары. Онда сіздердің пікірлеріңіз бір жерден шығып жатыр. Келесі атауымыз осы сіздер мен біздер тұрған келе термин ретінде жиі қолданылады, басқа жерде де пайдаланылады. Суфлер. Суфлер енді қазақта бұл енді кірме сөз. Бұл жаңадан бірнеше нұсқасы бар қазақша жасалған. Бар ма? Қолданылып жүрген. Қолданылып жүр ма? Қолданылып жүр енді әртүрлі журналистер, телевидение саласында. Бала кезде суфлерді суфлер деп жүрдік. Суфлердің қазақ тілінде сыбыршы, сыбырлап айтып тұратын дегеннен шығып тұр ғой. Сыбыршы дегенде бір нұсқасы бар екен, басқа да. Осын қалай сіздер атаған болар едіңіздер жаңа? Суфлер тек қана сыбырламайды ғой. Иә, сыбырламайды ғой. Алыстан жазып қойып, соны сіздер де оқи бересіздер ме? Ол да суфлер, ол да суфлер. Бұл тек қана сыбырлап қана отырса екен. Иә. О баста суфлер сондай не атқарған? Театрда. Театрда, иә, театр. Енді сыбыршы бүкіл несін аша алмайтын сияқты. Иә, әзірге онда сыбыршыны мына суфлерді әзірге біз қоя тұрайық. Қоя тұрайық. Егер сәтті әдемі балама табылып жатса, онда иә. Сынамыз дейсіздер ғой. Ал енді біздің қоғамда соңғы бір 20 жылдың көлемінде өте белсенді қолданылған сөздің бірі осы толерантность. Осы жөнінде де көп пікірлер айтылды. Сіздердің пікірлеріңізді білсек дейміз. Толеранттылықты көп қолданатындардың біреуі мына біздің этнограф, этнолог ғалымдар. Ассамблеяда көп қолданылады. Қазақстан халқы ассамблеясында толеранттылық енді бір шыдамдылық мағынасында қолданамыз. Шыдамдылық, көнтерлік, төзімділік мағынасында қолданамыз. Өзге халықтармен араластықта төзімділік көп болу керек деп насихат, уағыз айтып жүреміз біз. Бірақ осы сөзді қазақша баламалар дұрыс бере алмайды. Жаңағы шыдамдылық та дұрыс бере алмайды, жаңағы төзімділік те дұрыс бере алмайды. Мен өз басым толеранттылықты көбірек сақтаған, осы сөздің өзін сақтап қалған дұрыс қой деп ойлаймын. Осындай сөздерді берерлер түп нұсқа тілден алатын болсақ, онда бүгінгі көнімпаз деген баламасын жүрген осы мамандардың, аудармашылардың сөзі түпнұсқа жақын келетін сияқты ғой. Иә, негізі жаңағы танымына келіп тұрған сияқты. Иә. Қадірлі студия қонақтары, уақыттарыңызды бөліп бағдарламамызға келіп, құнды-құнды ғылыми пікірлеріңізді айтқандарыңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет. Әдеби тілімізге әр беретін сөз қорымыздың сапасын арттыратын жаңа атауларымыз көп болсын. Сөз қадірін білмеген өз қадірін білмейді. Сөзге сақ, тілге жақ болайық.